жексенбі күні Шахтеров даңғылына қарасты жол бөлігі жабылған. Бұл жұмыстар аяқталған соң Мұқанов көшесіндегі жол бойы жабылмақ. Оңтүстік шығыста ыстық су құбырларын қайта қалпына келтіру жұмыстары жүзеге асуда. Бұл қызмет түрі бірнеше мөлтек аудандағы су желісінің сапасын жақсартпақ. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бұл құбыр жүйесі қыс мезгілінде оңтүстік шығыстағы бірнеше мөлтек аудандарды жылумен қамтамасыз етеді. Қайта қалпына келтіру жұмыстары жылу маусымы аяқталысымен бірден басталған. Нәтижесінде ойға алған 90% жұмыс бүгінгі күні өз мәресіне келіп жетті, дейді коммуналдық сала қызметкерлері. Это проект двухгодичный, значит он был. Бұл жоба 2 жылға қарастырылған. 2018 жылы жөндеу жұмыстары бастау алды. Биыл өз мәресіне келіп жетпек. Жұмыстар қиындық туындатпады. Жөндеу жұмыстары кезінде мердігер көліктердің қозғалысына арнап айналма жолдарды жүзеге асырған. Осылайша қиындықтар шектелген. Көліктер қозғалысы көбейген шақта бұл маңға бірден жол сақшылары келіп, жол қозғалысын реттеуді қолға алады. Был выдан ордер на производство работ отделом коммунального хозяйства, пассажирского транспорта и автомобильных дорог города Караганды. Данный ордер был согласован нами с отделом административной полиции. На данном участке принято решение, согласовано общими мерами, закрыть полностью участок для сокращения сроков работ. Жылу магистралінің қалпына келтіру маңызды, себебі жылу маусымы кезінде сондай-ақ сынақ жұмыстары кезінде су тамшылау байқалған. Бұл құбыр арқылы 145 көп қабатты үйге жылу келеді. Мұнан бөлек құбыр ауқымы кеңейтілген. Работы планируется по реализации реконструкции вместе пересечения проспекта Шахтеров завершить до 15 июля. После завершения работы благоустройства на этом участке подрядчик перейдет к перекрытию улицы Мукановой и реализации проекта на том участке. 2 шақырымға жететін жылу магистралі нұрлы жол бағдарламасы аясында жүзеге асуда. Атқарылып жатқан жұмысқа жұмсалған материалдардың 98% отандық өнім болып саналады. 3 жылға кепілдік берілетін жұмыс 42 айында өз мәресіне келіп жетпек. Айдын Тонтайтегі, Николай Шевелев, 5-ші арна.